Өзіңізге қолайлы бизнес идеяны таңдап алған соң, сізге қандай да бір рұқсат беру құжаттары қажет болмайтынына көз жеткізіңіз. Қазақстанда лицензиясыз немесе рұқсатсыз айналысуға болмайтын кәсіпкерлік қызметтің бірқатар түрлері бар. Ал кейбір жағдайларда сіз мемлекетті белгілі бір қызметтің басталғаны туралы хабардар етуге міндеттісіз. Бұл туралы бүгінгі сабақта әңгімелейтін боламыз. Шын мәнінде сізге зерделейтін жалғыз құжат бұл Қазақстан Республикасының 2014 жылғы 16 мамырдағы рұқсаттар және хабарламалар туралы заңы. Заңды әділет ақпараттық құқықтық жүйесі сайтынан табуға болады. Іздеу жолына рұқсаттар мен хабарламалар туралы заң деген сөзді енгізіп, қажетті құжатты табасыз. Заң қызмет түрінің қауіптілік дәрежесіне байланысты лицензия, рұқсат алу немесе тиісті мемлекеттік органға хабарлама жіберу қажет деп белгілейді. Рұқсаттардың бірінші санаты лицензия. Ол қауіптілігі жоғары дәрежедегі қызмет үшін беріледі. Лицензия алу қажет болатын қызмет түрлері немесе кіші түрлері заңда көрсетілген. Телерадио хабарларын тарату, білім беру, сәулет, құрылыс, мұнай-газ, өнеркәсіп, байланыс, улы заттарды сату, мемлекеттік рәміздерді шығару, көлік және ауыл шаруашылығы. Барлығы 24 тізім бекітілген. Әрбір қызмет түрі цифрланған және нақты бір бизнес түрі көрсетілген. Мысалы, лицензиясыз сіз мектеп, медициналық орталық, массаж бөлмесі, стоматология, құрылыс және туристік компания, нотариус немесе заң кеңсесін аша алмайсыз. Дүкенде алкоголь я болмаса темекі өнімдерін сата алмайсыз. Орташа қауіптілік дәрежесіндегі қызметпен айналысу үшін сіз рұқсат алуыңыз керек. Заңда рұқсат талап етілетін 300-ден астам қызмет түрі көрсетілген. Егер сіз пиротехника, мал шаруашылығы, жем-шөп өндірісі, аудит және басқа қызмет түрлерімен айналысқыңыз келсе, ол үшін рұқсат алуыңыз керексіз. Сонымен қатар, заңның осы бөлімінде қызмет барысында туындауы мүмкін рұқсаттардың басқа түрлері сипатталған. Мысалы, жердің мақсатын өзгертуге, ғимараттарды бұзуға, ветеринариялық анықтама алуға, ағаштарды кесуге, азық-түлік өнімдерін сақтауға, кассадан бітемелерді сындыруға және басқа да рұқсаттар. Қауіптілігі төмен деңгейлі қызмет хабарландыру сипатына ие, яғни қызметті бастау үшін тиісті мемлекеттік органға хабарлама жіберу жеткілікті. Заңда 55 қызмет көрсетілген. Кәсіпкер ретінде сіз құрылыс, монтаж жұмыстары, мал шаруашылығы саласындағы жұмыстар, мектепке дейінгі тәрбие және оқыту, такси тасымалдаушысы, дәріхана, ветеринария кеңсесі, туристік агенттік, көлік жүргізу мектебі және басқа да жұмыстарды бастасаңыз немесе тоқтатсаңыз, сіз мемлекеттік органдарға хабарлауға міндеттісіз. Сонымен қатар, барлық кәсіпкерлер мемлекеттік органды тіркеу кезінде жеке кәсіпкер ретінде қызмет басталғаны туралы хабарлайды. Мемлекеттік кірістер комитетіне сіз қолданатын салық режимі туралы хабарлау қажет. Бизнеске әкімшілік жүктемені төмендету мақсатында үкімет рұқсат беру жүйесін жеңілдету жөнінде шаралар қабылдады. Осылайша 2008 жылы e-license.kz электрондық лицензиялау жүйесі пайда болды. E-license жүйесі мемлекеттік органдарға үйден шықпай-ақ рұқсат алуға және хабарлауға мүмкіндік береді. Сайтты пайдалану үшін халыққа қызмет көрсету орталығынан электронды сандық қолтаңба алу жеткілікті. Кәсіпкерлердің өтініштері реттелген мерзімде кезек тәртібімен қаралады. Кәсіпкер лицензия берген тұлғамен байланыспайды, яғни сыбайлас жемқорлық элементі толығымен алынып тасталған. Электрондық форматқа көшудің арқасында кәсіпкер ұсынатын құжаттар саны 50%-ға қысқарды. Сабағымызды қорытындылайық. Бизнестің қандай да бір түрімен айналыспас бұрын рұқсаттар мен хабарламалар туралы заңды қарап шығыңыз. Мүмкін сізге лицензия немесе рұқсат алу қажет болатын шығар. Сіз мемлекеттік органды хабардар етуге міндетті қызмет түрлері бар екенін ұмытпағайсыз. Мысалы, кәсіпкерлік қызметтің басталуы және салық режимін таңдау туралы. Электронды сандық қолтаңбаңыз болса, лицензия, рұқсаттар және хабарламаларды e-license порталынан онлайн алуға болады. Сізбен рұқсат беру жүйесі туралы білуіңіз қажет болатын ақпаратпен бөлістік. Толық ақпаратты қызмет түрін таңдаған кезде алуға болады. Келесі сабақтарда кездескенше.